Жәнібек батыр әбден қартайған шағында Қалба тауының етегінде жатып түс көреді. Түсінде Жәнібек батыр бір ұлы таудың етегінде тұрады. Сонда арт жағынан бір алып жолбарыс Жәнібек батырдың қасына келеді. Батыр оның жонынан рахаттана ары-бері сипайды. Жолбарыс рахаттанып тұрып Жәнібекке тиіспей алға қарай кетеді. Әлден соң дәу өгіздей бір қара аю келеді. Жәнібек оған қарғып мініп алады. Ол аю Жәнібекті көтере алмай жатып қалады. Жәнібек аюдың тісін ашып қараса, қартайып кеткен аю екен. Ол аю да Жәнібекке тиіспей келген ізімен кері қайтып кетеді. Енді бір уақытта Жәнібектің қасына арсалан қағып бір көк бөлтірік келеді. Ол Жәнібектің етегін иіскелеп, бейне тістеп алатындай алды-артын орап ойнақтайды. Жәнібек сәл тітіркенеді де, тістеп алмасын деп сезіктеніп, бөлтіріктің тұмсығына шертіп қалады. Сосын ол бөлтірік көтеріліп, бір белге шығады да, көк бұлтқа сіңіп ғайып болады. Оянса түсі екен. Жәнібек батыр таңғы асын ішіп отырып, өзінің түс жорушысын шақыртып, түсін жорытады. Сонда түс жорушы: батырым, ашық аян көріпсің, түсің киелі екен. Жолбарыс батырлығың айбатың еді, бетпен беделің еді. Саған тиіспей алға кеткені, болашаққа кеткені. Алдағы ғасырдағы ұрпақтарың аузынан тастамай айтып, батырлығыңды мақтан етіп жүреді. Аю қайратың еді, батырым, қайратың қайтқан екен. Аюдың сені көтере алмай жатып қалуы соның нышаны. Кері қайтқаны, күшінің қайтқаны. Енді жекпе-жекке түспе, түссең де жеңе алмайсың. Түсіңде бір жараспаған жер бар екен. Соны айтайын ба, айтпайын ба деп сұрады Жәкеңнен. Айт, айтушыда айып жоқ, тыңдаушы ғибрат алады. Көк бөрі ұрпағың еді, тұмсығына бекер шертіпсің. Енді сенің ұрпағыңнан жекпе-жекке шығатын батыр шықпас болар. Шықса да ұзаққа бармас деп жорды. Бұл аңыз, бірақ ақиқат. Осының бәрі де болды. Айнымай келді. Кейінгі ұрпақ құлақпен естігенді көз боп көрді. Қарап отырсақ, жерік асының құдіреттілігі соншалықты, ер Жәнібектің сонау ана құрсағынан тартып алып, батыр болғанға дейінгі тұтас өмірі, мінезі, ерлігі, батырлығы, жомарттығы, батылдығы, шешендігі, бейнесі, түр-түсі көк бөрімен өрнектеп қойғандай образды көз алдымызға келтіреді.